Американың соғысты зерттеу институтының дерегінше Ресей армиясы Лисичанскіге оңтүстік бағыттан жылжып барады. Олар алдағы күндері қалаға жетуі мүмкін, дегенмен оны басып алуда қиындықтарға тап болады делінген барлау мәліметінде. Ал Ұлыбританияның әскери барлау қызметінің дерегінше алдағы айларда Ресейдің Украинаға шабуылы баяулайды, себебі армияның ресурстары таусылуға жақын. Сонымен бірге бүгін Еуроодақ Киевке кандидат мәртебесін беруге қатысты шешімін жариялайды. Президент Владимир Зеленский кешегі жолдауында маңызды оқиғаға санаулы сағаттар қалған мәлімдет. Ол Ресей әскері Николаев пен Харьковты зымырандармен атқылағанын айтып, мұны тоқтату үшін батыс елдерінен тағы да қару сұрады.